Кезекті гуглетте көретіндеріңіз. Көп жасаншылар бұтабой деп айтамыз, мына халық тез үйренетін, құлаққа тез сіңетін сөз жазып беріңіз деп шығып келеді. Эй, бой, мені тыңда, айта бір сөздерім бар. Келсін, келмесін, ұйқасын, ұйқаспасын айтыр. Қазір заман соны талап етеді. Халықтың сұранысы соған тіреледі. Кюп-опер болсын, қандай болсын, ол ақын табылады бізде. 4-5 автор жоқ қой бізде. Жазда жақында қатты, а? Осы бар ғой, той, концерт деген тінтімей бір демалайын жақсылап тұрып. Ана жақтағы біздің әріптестер емес па, қараш? Жүр кеттік сұхбат алайық, қой көрсін, жүр. Гугу әңгіменің ортасында жүретін танымал адамдардың жолы болғыш дерсізсіз. Сол себепті олардың өміріне қызығып тіпті қызғана қарауыңыз мүмкін. Оның үстіне жұлдыздар да көзді қызықтырып, желде жарқыраған суреттермен мақтанып тыным бермейді. Солай ғой? Әлеуметтік желіге өзіңнің не істеп, не қойып жатқаныңды, қандай тірлікпен айналысып жатқаныңды, қай жерде мұқалып қалдың, қай жерде шалынып қалдың, қай жерде жеңіске жеттің, қай жерде жемісті күн көрдің, соның барлығын ақпаратты тікелей эфирде әр өнер азаматы өздері-ақ өздеріне жарнама жасауға үлкен мүмкіндіктер бар. Ал танымал болсаң, барлық жерде бағдаршамның жасыл түсі жанып тұрады. Бірақ қазақ шоу-бизнесінің нәзік жандылары ондай мүмкіндікті пайдаланбаймыз дейді. Танымалдылықты пайдалануға тырыспаймын. Кез келген жерде кезек күтіп тұрамын. Басшыларына кіріп айтайық па деп кейде қызметкерлер шығады. Жоқ, мына жерде халықтан ыңғайсыз болады. Кезекпен кіреміз деп. Кезекпен кіремін. Ал Жанболат ше? Жанболат ер азамат болғасын, жолда енді анда-санда болған бір кездерде май қызметкерлері бір документ дұрыс болмаған үшін жарайды деп. Жеңілдік жасаған болды, иә. Бұлайша, мен әншімін ғой, өткіз жеріңізші мені деп ешқашан айтып көрмеппін. Айтып өремді босанғанда, құжаттарын жинап алу керек болғанда өзімде болдым. Сол кезде өз кезегімді кәдімгі ел қатарлы күтіп, құжаттарымды алып демекші. Үш баласы бар Салтанат Бақаева өз сияқты келіншектердің жағдайын жақсы түсінеді. Өйткені өз жерде мен сияқты аналар бәрі де ешқандай ондай бір ерекшеліктер неге танытпайсыздар деп сұрамаймын да. Біреу айтады ғой, жұмысқа тұрғызып беріңізші, сіз ана кісілермен жақсы араласасыз, олар сізді құрметтейді дейді. Сол бізді құрметтейді деп біз оларды пайдаланғанымыз ұят болар. Жалпы біреудің алдына барып бір нәрсе сұраған адам емеспіз, ешкімнің кабинетіне кірген емеспіз. Сол себепті жұлдыз болудың анау айтқандай артықшылықтары бар деу қиын. Олар да өзіміз сияқты қарапайым адамдар. Қисынсыз ұйқастар, біріне бірі сәйкес келмейтін сөз тіркестері, дұрыс қолданылмаған эпитеттер. Қазіргі әндер үшін бұл үйреншікті жайт болып кетті. Бізде көп деген әншілер бар, өзінің не істеп жатқанын өзі білмейтін, ақылға қонымсыз талаптар қояды, білмеймін, содан кейін мен жазып берім, жаз алмайым деп, мысалы, мен де айтам кейде, сол кезде өздері жазып шығарады, немесе басқалар жазып шығады, бірақ ол да бір жарамсыз туынды болып шығуы мүмкін да. Енді жастардың өзінің форматы бар, енді олар өздері біледі. Мүмкін жастардыкі өзінің аудиториясына дұрыс та шығар. Кейбір көп жастар тыңдаймын, бірақ маған ұнайды сондай өте білімді жастар, өте былай керемет тәрбиелі жастар бар ортада.
музыкалық талғамдары өте кен. Музыкалық талғамы бар жастардың сөзде сауатының жоқ болғаны ма? Әлде 11 буынды қара өлең ұйқасына бағынбайтын таңсыға өнге сөз жазалмай жүрген ақындардың өсерген әлме? Әр қазақ ақын ғой негізі. Әр қазақ ақын ол жазалмай деген өтірген емес. Әншілердің өзінің талабы кішкене сәл ауытқымалы болып тұрады да, сол кезде кішкене өзің түсінбей қаласың, тақырыптары да сәл қуғын байлау дейді ғой. Қазір заман соны талап етеді. Яғни заман дегенде де халықтың сұранысы соған тіреледі. Халықтың ой-санасы қазір жеңіл әндерге бейімделіп қалған, үйреніп қалған. Көп жас әншілер бытовой деп айтамыз ғой, мына халық тез үйренетін, құлаққа тез сіңетін сөз жазып беріңіз деп келеді. Бір салмақтығы болмаса, салиқалығы, қанша жеңіл жазам десең де ойлы дүние жазсаң қабылдамайды. Жоқ, бізге тез қабылданатын ауызекі тіл керек дейді. Бірақ ауызекі тілде ән жазып беру ақын үшін қиын болғандықтан жас әншілер рэперлердің көмегіне жүгініп жүр. Бүгінгі музыка, келмейтін музыка. Сенде болса да дерттер, өзіңе серттер, ешқашан тоқтама. Кешіреді деп ойлама, егер ойларың болса жайғана. Мәселен, бұл әндердің сөзін жазған қазақ тілді рэпер Артем Брежнев. Қалғандан кім білер, ұнамайтын, ұнамайтын, ұнамайтын. Қалғандан кім білер, ұнамайтын, ұнамайтын, ұнамайтын. Мен бәрін өртедім, дым болмайдым, қалмайдым, қалмай. Мен бәрін өртедім, дым болмайдым, қалмайдым, қалмай. Немесе өзі ақын, өзі сазгер, өзі өңдеуші Бауыржан Бимаханға жаздырады. Музыкасы қиын болса да, олар егер оған шынымен ниеттенетін болса, ол бір ақынмен жұмыс істейтін еді. Ол адам істеген нәрсені адам істейді ғой. Ол музыкасы қиын, онда анау мынау деген дүние жоқ. Әншіде ниет болу керек болды ғой. Ниет болу. Өзі сөйтіп айтқысы келіп тұр да ол әншіні. Бір музыкантымда бар ғой, өзі ән жазып кететін жақсы да. Текст табиғи ақындар бар. Мысалы, ақынның бәрі әнге сөз жаза алмайды, мойындау керек. Әр ойлы жазу мүмкін, бірақ ол әннің ырғағы болады. Қазіргі оның үстіне заманауи әндердің өзі темпі де күш қуаты да бөлек қой. Бірақ енді ондай ақын жоқ деп айта алмаймын. Егер сауатты ән жазайыншы, сөзді құртпайыншы, жаңағыдай көркемдігін сақтайыншы дейтін әнші болса, ол қандай кью-поппер болсын, қандай болсын, ол ақын табылады бізде. Көп ақындар, көп тек қана енді 4-5 автор жоқ қой бізде. Мәселен, көпшілік актер ретінде танитын Рамазан Амантайдың өзі автор. Ең бірінші әнді дебют деді. Дебют әнді сондай қазіргі Вокс Акапелла деген топ бар. Ол топтың қандай заманауи екенін білесіздер. Сол кісілердің әндерін жаздым. Жаңағы Қадам деген әні бар, Үйге қайтамыз деген әндері бар. Соларға жазып бастадым. Негізі сол сөз автор ретінде жолым өзі заманауиден басталды. Сондықтан заманауи әндерге қарсы емеспін. Ешқашан сен тоқтама, сәтсіздік орнаған шақтарда, өз өмірің өзіңнің қолыңда, тек қана. Сондықтан сөзіміз дүзу болса, ісіміз де дүзу болады. Сондықтан ағайындар сөзге мән берейік. Ол ұрпақтан ұрпаққа қалады. Музыка ол бола береді. Қазір деген интернет бар, YouTube бар, басқа да мінекей басқа да құралдар бар. Ол музыка келе береді. Мүмкін басқа елдің бір тамаша әнін алып келіп қазақша аударуымыз, бірақ мәні сөзі керемет болу керек. Бұл мәселені бір сюжетпен шешу әсте мүмкін емес. Біздің мақсат ой тастау ғана. Тигзия. Не болды, патка бұл үшін іздеп атсың ба? Майям, выходи за меня. Қаңғып жүрген біреуді кіргізе саласыңдар ма не? Сен маған бар шындықты айтпайынша осы жерден қозғалмаймыз. Мен деп айтып отырмын ба не? Миың шашып жібереме. Снимешь нам фильм. Ты зачем сказал, что ты оператор? Ты же не умеешь снимать. Қиын түгі де жоқ шығар. Әншілер де түсіріп отыр ғой.
киноларды шығарып жатқан әншілерге де мен айтар базынан бар шынын айту керек. Әркім өзінің шаруасын жасау керек. Әнші әнін айту керек, биші билеу керек, әртіс сахнада ойнау керек, кино түсіретін өзінің мамандары бар. Шымшық сойса да қасапшы сойсын. Дәл осылай дейді кәсіби актерлер мен режиссерлер. Дипломы болмаса да кино әлеміне жармасқандарға. Әсіресе комедия жанрының тым қолжетімді болып кеткеніне жандары. Ой, іштері ашиды. Кино бұл театр өлмейтін дүниелердің бірі ғой. Дұрыс нәрселер қалу керек та. Кейде киноның бір кино мысалға қазіргі осы диплом жоқ, басқа жоқтар түсіріп атқан көресі та, басқа кәдімгі оқыған фундаменті бар адамдар түсіріп атқан көрсең, актерлардың ойын көрсең, мүлдем басқа. Қазір барға шынын айту керек, осы бір басты проблемалардың бірін айналып кеттік қой қазір. Кім келген, кім болса да сол, не болмаса, кім көрінген барлығы комедиялық киноларды түсіруге әуестеніп кетті. Оның ар жағында киноға деген жанашырлық емес, оның ар жағында табыс тұрды. Сондықтан кейін басты мақсат табыс болғаннан кейін ол жерден тұшымды дүние шығады деп мен ешқашан ойламаймын. Ал Нұрлан Әлімжан актердің әнші болғанында, әншінің актер болғанда тұрған ештеңе жоқ дейді. Бірақ әншінің би билегені дұрыс емес деген пікірде. Міне қызық. Қақиып ән айтқанын ұнатпаған сахнадан. Енді би деген жақсы ғой, бірақ бишілер биін билеу керек, әншілер әнін айту керек деп ойлаймын жалпы. Өйткені мен өзім мына би билеп секіріп жүрген әншілерден гөрі бір орында тұрып мына өзің айтып атқан әнін сөзін түсініп, көзге қарап тұрып, былайынан жақсылап тұрып, актерский мынандай ойлығып тұрып жеткізген әншілер маған сол өтімді. Сонда Әлімжан Айжанованы да сынап тұр ма? Қайсысының кезегі келеді ақындап, ортасында кинома да түсіріп жатырмын, онда тұрған не бар. Маған қарап көп балаларымыз қазір жас өспірімдер қазақша сөйлеп жатыр. Әйтеуір бір қадіріміз, пайдамыз тиіп жатыр. Иә, ол әнде дәстүрлі мектептің түлегі, кинода ене, ғаламторда заманауи конференция. Сол себепті жоғарыдағы әртістерінің пікіріне түбегейлі қарсы. Өнер адамда ол мынадай деп адамға шектеу қоюға болмайды. Мүмкіндігінше адам ашылу керек. Мен әлі ашылып келе жатқан сияқтымын. Сондықтан киноға түсем деген әншінің қанатын кесуге, ән айтам деген актердің сағын сындыруға құқымыз жоқ дейді ол. Айналып келгенде әнші де актер де әртіс. Оның үстіне кино саласының дами бастағаны кеше ғана. Біз алар асулар алда дейді Ерболат Төлеген. Бәрі бірден Москва бірден тұрған жоқ қой. Сондықтан да бәрі жайлап болады ғой. Асығудың қажеті жоқ. Ертең біздің бала шағаларымыз Оскардан асып кететін бір фестивальдер жасап, Американы бізге қаратып қоятын шығар мысалы. Кім білет? Сол сияқты енді бізден кейінгі ұрпақтар мықты жасайтын шығар. Сондықтан әсте болады бәрі. Өкініштісі сол, біздің елде бәрі бұлай болашақ қарманмен қарамайды, тек бір-бірін сынайды. Маман емес адамдар барлығы киноға түсіп, өзінше әртіс деген атауды өздерін айдар тағып алып жүр. Ол да дұрыс емес. Мен оған түбегейлі қарсымын. Киноны түсіріліп бастағаным сол 2000 жылдардан бері ғой. Бізде ана жанр жауыр қылды, мына жанр жауыр қылды деп айта алмаймыз. Өзі 20 жыл киноны түсіріп жатқан, соңғы 10 жыл шығар бір қатты жұмыс істеп жатқан кинода. Қазір енді КВН жұлдыздары түсіріп жатыр. Түссін, түсірсін, неге түсірмеске? Іріктеледі. Кәсіби мамандар КВН жұлдыздарына шүйліксе, КВН жұлдыздары үшін вайнерлерден алуда. Ол туралы келесі сюжетте. Теперь надо загрузить Инстаграм. Кәрін Инстаграмды бір қарап жіберейші. Так, вроде на голове ничего нет. Алло, доктор? Негізі адамның басының гүл өзе ма? Неше түрлі қазір видеолар шығып жатыр ғой. Не болса соны мода қылып, не болса соны сән қылып, біреу билеп шығарып, біреу бет аузын жағы алба жұлба қылып шықса, соның бәрі жастар қайталап жатыр ғой. Инстаграм желісі келгелі елімізде вайнерлер саны да, вайн қарағанды жақсы көретін халықтың саны да күрт өсті. Кейбір вайнерлердің инста жазылмандарының саны бірнеше миллионнан асады. Вайнерлер мен КВН ойыншыларының намысы бірдерсіз. Қызығы сол, жайдарманшылар вайн сүрушілердің өнерін жоғары деп бағаламайды екен. Ұнамайды. Как КВН-шік ретінде, секавайнстың КВН-шік ретінде өтіп кететін жерлер бар. Боғауыз бар, боқтық сөздерді еркін айта береді. Сонда
голубой деген темаларды да тыға береді, лесбиянка дегенде де тыға береді. Он фильтр керек сияқты, олардың өздеріне бір редактор керек сияқты деп ойлаймын негізінде. Бұл Ақболат Өтебаев, оны көпшілік КВН ойыншысы деп қана емес, 7-ші арнадағы күйгелі жобасының актер деп те таниды. Че, өзің қарасаң болмай ма соны? А? PlayStation ойнағанша неге бала қарамайсың? Соның өзі маған бірталай көмек болар еді. Жан, біз қалай келістік? Келісім бойынша балаға да сен қарайсың. Мен төрт қолым бар ма? А? Менің төрт қолым бар ма? Че, есім дұрыс емес екен ғой. Қара енді барып. Кім айтып жатыр мына сөздерді? Солар бәрі бір ойым ғой. Предложением деп айтсам болады. Соларға бір может кішкене халықты жақсы жаққа тартатын или бірінші өздері бір жақсы адамдармен әңгіме соғып өздерінің позицияларын дұрыс таба ала ма? Ақболат вайн түсіруді кеше үйренген жастарға емес, осы салада миллиондаған жазылманы бар алыптарға үндеу тастап жатыр. Мен Юфреймді жақсы көрмеймін, Сека вайнсті жақсы көрмеймін, қай қайсысында жақсы көрмеймін. Мынау шуым болады, мынау қызық болады деген нәрседен кішкене кішкене алыстау керек сияқты. Жігіттер, айтып қоймаңыздар. Ол ылғи сондай бір вайндар болып тұрады. Қазіргі жағдайда болып жатқан кім немен айналысып жатыр, бір неше түрлі жағдайлар болып жатады, бірақ соның бәрі қазір сән болып кетті. Үлкенді қайталай, жаста қайталай, соның құдіреті неде, кімге қандай пайдасы бар? Пайдасы болсын болмасын, вайнды миллиондаған адам көреді. Әр вайнердің бір бір асханасы бар бүгінде, ал оларға сын таққандардың өздері не бітіріп жүр, не істеп үлгерді? Бір екі рет бір ұсыныс тастаған, өзім бір қазақша білмеген бастайды деген сияқты звондаған. Жұмыс жасауға да болады, бірақ жұмыс жасаған кезде менің жаңағы өзімнің жеке нелерім бар, соларға чтобы халыққа где-то пайдасын беретіндей. Назар аудар театрының жұмыстары халыққа қаншалықты дұрыс тәрбие беріп жатыр? Сіз қалай ойлайсыз көрермен? Отауласқандарына 20 жыл, 30 жыл болған отбасы. Я, осы жерде тамақ пісіретін адам бар, тамақ жейді, кетеді, бір жұмысқа баратын болады ғой. Татыр, Нұржамал деген кім? Любовницам кім дейді ғой. Кезінде клипің жоқ болса, сен қатардан қалып қалған адам сияқты сезінетінсің. Қазір клиптің орнын жаулап алған бұл әлеуметтік желі. Иә, әлеуметтік желінің күші шоу-бизнеске де жетіп тұр. Сол себепті бұрын онсыз да клип түсірмеген аға буын енді тіпті ән баянның қажеттілігі жоғалған деген позиция ұстанған. Ел жұрттың барлығы бұл әлеуметтік желімен өте керемет қолданылады. Сондықтан қазір бейне баянның, бейне клиптің жасалуының деңгейі кішкене төмендеп қалуы да сол шығар. Өйткені өзінің жақсы көретін өнер адамдарын жалпы жаңа өнеріне тәнті болушы ағайындардың барлығы қаласа сағат сайын, күн сайын, минут сайын көруге үлкен мүмкіншіліктері бар. Айдар мұнымен келіспейді, клип қашанда керек дейді ол. Біздің қазақ эстрадасында егер сіз бір жыл жоқ болсаңыз ұмытылып кетесіз болды. Сондықтан үнемі ізденісте болу керек, үнемі сұраныста болу керек. Ол үшін көптеген жақсы әндер жазу керек, көптеген клиптер түсіру керек, жалпы халықтың көз алдында болу керек. Аға буынның клипке ақша жұмсағысы келмейтіні тек әлеуметтік үшін емес. Бұл жалқаулыққа тағы бір себеп бар. Балалар өсті деген сияқты, ол кез келген орта буынның әнші қыздар жігіттер меніңше ойлаймын, ол кішкене саябырсиды. Ол заңдылық. Жұмыс жағынан саябырсығанымен жастарды сынау жағынан олар бұрынғыдан белсенді. Өйткені аса көп елене бермейтін себебі өйткені жастар қазір бірімен бірі асып түсіп жатыр. Әйтеуір атақты болсам, жарқырасам деп әйтеуір келсін келмесін, ұйқасын ұйқаспасын әйтеуір. Уақыт кеңістігі ақын теріс қылды, енді сезіміңді маған табыста. Хайп дейді, анау дейді, әйтіп шығып жатыр. Біреу шешініп шығып жатыр, біреу білген істеп жатыр, әйтеуір шыны керек. Клип түсірсе хайп қуды деп айыптайды. Өздерінің түсірмей жүргендеріне әлеуметтік желі мен әлеуметтік жағдайды кінәлайтын қазақ әншілерінің осы аптадағы гугу әңгімесі осындай. Ал біз қоштаспас бұрын естеріңізге салғымыз келеді. Достар, осы сенбі күні сағат 20:00-де 7-ші арнада Телебинго лотереясын өткізіп алмаңыздар. Телебинго бұл апта сайын миллионер атануға мүмкіндік. Осы жолы 17 миллионнан жоғары супер бингоны сіз еленуіңіз мүмкін. Ертең 20:00-де 7-ші арнада бірге ойнайық.
Айтпақшы, кадр сұртында қызықтарды көргілеріңіз келеме, ендіше кеттік. Ана, бір кебір болады бізді, бір түсірет жетті, түсірет түсірет тұрсын, таза ұмыша бүлімет түсірет ол, олай болып жүрмесін, тауғалама тұрсын керді. Тарихты үлкен тас деп алатын болсам, содан кейін, ек, кетші! Жазылан Базарбаев қой дейді да, адам өзіне қарамай ақыл айтады екен дейсің. Дұрыс қой, Мадиналар өте дұрыс айтып тұр негізі. Бәрін біліп тұр. Оны әдемі монтаждаңдар сосын. Сәлеметсіздер ме, ол мен сіздер әріптестеріңіз. Иә, менен сұхбат ала берсеңіздер болады. Саламатсыз ба, сіз осы жерге көріп қалғаныңызға өте қатты қуаныштымыз. Мен де сіздерді күткен жоқ, жүрмейтін жерлеріңіз жоқ Гугулет. Бүгінгі Гугулет эфирі осымен тамам. Айтпақшы, келесі эфирді жіберіп алмаңыздар.